Бәрін сәлем, Алматы іргесінде ұшақ апаты болып, кем дегенде 12 адам қаза тапты. Желде қаза тапқандардың туыстарына көңіл айтқан жазбалар көп. Тіпті Алматы қаласында зардап шеккендерге көмектесу үшін қан тапсыруға ағылған жұрттың мынадай фотосы тарап жатыр. Осыған қатысты Ержан Төлек, халықтың халықтан басқа кімі бар дейсіз деп жазып қойыпты. Бауыржан Карипов та әркім қолынан келгенін жасап жүр деген екен. Міне ұшақ апат болған Гүлдал ауылының тұрғындары да оқиға болған жерде жүрген құтқарушыларға ыстық тамақ пен шай дайындап жүрген көрінеді. Соның видеосын көріп алсақ. Организован для спасателей. Хоть какая-нибудь помощь от нас. Енді Риза Исаеваға ұқсап, елде кез келген мәселені адам өмірін құрбан ету арқылы ғана шешіп келеміз деп ашуланып отырғандар да бар. Дина Елгезекте жемқор жүйе халықтың қауіпсіздігін қайдан ойласын депті. Ерлан Асқарбеков болса, ұшағы апатқа ұшыраған БКР әуе компаниясын жабуды талап етемін дейді. Ақберен Елгезек жеңіл пайда табу үшін ескі ұшақ сатып алған әуе компаниясында оларға ұшуға рұқсат берген шенеуніктерді де жазаға тартсын деп айтты. Сырлыбек Бекботаев коррупцияға батқан қоғамды түбегейлі өзгертпей ештеңе оңбайтын сияқты деп жазады. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.